мүгедектер мен балаларды азаптаған медицина университетінің студенті 5 жылға түрмеге қамалатын болды аутизмге шалдыққан балаларды қорлап оны видеоға түсіріп әлеуметтік желіге таратқан 22 жастағы жігітке қатысты судья осындай шешім шығарды Үйға мақта болған бұрынғы санитардың қолына сот залында кісен салынды сондай ақ сотталушы теперіш көргендердің пайдасына 4 миллион теңге төлеуі тиіс естеріңізге салайық оқиға астанадағы клиникалардың бірінде болған тергеушінің сөзінші қатыге студент бірнеше ай бойы науқас қариялар мен балаларды қорлап келген